Мен сіздерге видеоның алдында Алданыш KZ деген баланың каналын жарнамалағым келіп тұр. Бұда әлі ешқандай да видео жоқ. Ешқандай да видео жоқ. Бұда 5 подписчик, тезірек 10 немесе 15 подписчикке жеткізіп тастайық, достар. Ал енді екінші пиарымызға кеттік. Және де екінші бізде супер силач, супер силач деп қойған енді. Бұл БК деп тұр, мына жерінде 11 подписчигі бар. Давайте 20 подписчикке жеткізіп тастайық. Енді бір осындай достарымызды, пиар алып жатқан достарымызды қуантып жіберейік. Ал енді видеоны көре беріңіздер. Lose you too. Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін сіздермен Simple Қазақ арнасы. Бана өздеріңіз Кана KZ-тің арнасынан көрген. Міне, мына жерде тұрған Дивоны сатып аламыз, 1 теңге деп шығарған болатын. Енді мә, кілең көлік, екі көлік 1 теңге деп тұр, біреу емес. Бірақ бізде екі көлікке үй жоқ. Иә, сатып алайық енді осыны. Bugatti Divo 1 теңгеге сатып алдық. Міне, өздеріңіздің көздеріңізше. Енді қазір үй сатып аламыз да, ана Мерседесті сатып аламыз, бірақ оған ақша жинау керек. Тағы қандай көліктер бар? Мә, мына көлік деген жүйткіп тұр ғой, жүйткіп. Бүйтсек те болады, достар, қараңыз. Так, мынаны мысалы қарайған ақшаға сатып жіберсек болады да, ананы алып, оны да қарайған ақшаға сатып жібереміз да. Бірақ бұда машинаны алғасын түседі ғой ақша. Иә, онда керек емес онда. Кеттік. Так, біз деген енді жұмысқа барамыз, ана машинаны сатып алғанда кездескенше. Мен жаңа деген ешқандай да ақша жинағым келмей қалды. Себебі міне 300 мыңдай тауып келдім. Так, мына көлікті сатып алам қазір. Бұда бак табам мен қалайда. Мына осы көлікті сатып алам мен. Қараңыз, менде офисте ешқандай полный да сатып алу болды. Менің көлігім енді. Міне, бір бак таптым, ойлаңыздар. Менде екі көлік. Қараңыздар, екі бір. Хе, екі көлік менде өз. Өстіп, мына серверде үйсіз, мынандай жерден көлік сатып ала берсең болады. Достар, кайф емес па? Мә, таран тұр ма алдында? Таран ба? Базары нет. Көрдіңіздер ма, достар, өйстіп дамып кетсеңіздер болады осы серверге кіріп. Ал енді менің инстаға және де біздің кланға тіркеліңіздер. Және де менің ВК парақшамда активності өте азайып кетті, ВК группамда, яғни азайып кетті. Енді соны қайтып көтерейік. Және де осы менің каналыма достарыңыз шақырыңыздар, видеоларымен бөлісіңіздер. Және де каналға жаңадан келгендеріңіз болса, онда тіркеліп кетіңіздер. Басқа неден, келесі кездескенше сіздермен Simple. Ал давайте.